Қаламсапты жасау идеясы америкалық Джон Лаутқа тиесілі. Қарапайым банк кассирі болып жұмыс істеген ол 1888 жылы ұшында кішкене шары бар қаламсап жобасын патенттейді. Алайда оның жобасы сол күйі жүзеге асырылмады. Бар мәселе қаламсаптың сиясында еді. Сұйық болса сиясы ағып, айналасын бүлдіретін, ал қоюланса ұшындағы шары айналмай қаламсап жазбай қалатын. Содан бері өткен 40 жыл ішінде 350-ге жуық қаламсап үлгісі патенттелсе де, мұның шешімін ешкім таппайды. Тек 20-шы ғасырдың 30-шы жылдары ағайынды бюролар баспаханада қолданылатын сияның әдеттегі сияға қарағанда тез кебетінін байқап, оны қаламсаптың өзегіне қояды. Бірнеше жылдардан соң олар өз өнертабыстарын жетілдіріп, Аргентинада қаламсап өндірісін іске қосады. Алайда арада біршама уақыт өткен соң Аргентинаға кездейсоқ келген Ками Вояжер Милтон Рейнолдс қаламсаптарды көріп қызыққаны соншалық оны бизнеске айналдыруды ойлайды. Қаламсаптың тек Венгрия мен Аргентинада патенттелгенін білген Рейнолдс бірнеше патенттелген үлгіні біріктіріп, өз үлгісі ретінде патент алады. Осыдан соң Аргентинадан қаламсаптар көтере сатып алып, ақышқа әкеп сатуды бастайды. Саудасының сәтті жүруіне бұл қаламсаптар су астында да жазады, және сиясы 15 жылға жетеді деген жарнамасы себеп болған еді. Кейін оның алаяқтығын ағайынды бюролар әшкерленсе де, сотта жеңіске жете алмайды. Алайда қаламсаптың әлемде жаппай қолданысқа енуіне себепкер басқа кәсіпкер. Кеңсе тауарларын шығаратын фабриканың иесі Марсель Бич қаламсапты қолға ұстауға ыңғайлы етті. 1950 жылы Бич патент сатып алып, Биг сауда маркасымен атомдық қаламсап деп атаған өнімін дайындауды бастайды. Ол ұшындағы шардың диаметрін бар жоғы 1 мм етіп, өңдеуге қол жеткізеді. Ал қаламсаптың өзін арзан пластиктен жасады. Осы арқылы қаламсаптың бағасы 10 доллардан 29 центке дейін төмендеді. Нәтижесінде фирма жыл сайын 40 миллион қаламсап шығарып, 1965 жылдан бастап Биг кристалл қаламсаптарын әлемнің кез келген елінде сатып алуға болатын болды.